жер зілкінді, түбі бір түркі халқы қайғыда. Елбасы ел президенті ортақтасып көңіл айтты. Қазақ халқы үкіметі қандайда көмекке әзір екендігін жеткізді. Болыспаған бауыр болмас деген халқымыз. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Жаңа технология, жаңа жетістік. Ақсуқан зауыты қызылша жомын сығып, брикеттеп жатыр. Жаңа әдіс жарамдылық мерзімін ұзартты. Қызылша жинау науқаны қызу. Шаруалар тәтті түбірдің 70% жинады. Озаттары гектарынан 600-800 центнерден өнім алыпты. Жәрменкелер басталды. Сенбіде Талдықорғанда 17 аудан, 3 қаладан агрокешен өнімдері саудаланды. Әділдік, ашықтық, сенім. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирге шықты. Мердігерлер назарына облыс әкімі аулалар абаттандырылуы сапасын тексере бастады. Жаңа маусымға дайындық. Алакөл жағалауына су мен кәріз жүйелері тартылып жатыр. Жұмыс пен қамтудың жол картасы жанашыр жоба. Панфилов ауданында 55 жоба жүзеге асып, 1047 адам жұмыс пен қамтылды. Нарынқол, аймақ киелі, дамып жатыр жүйелі. Райымбек ауданында жақсы жаңалықтар көп. Тарихқа тағзым, есті ұрпақ парызы. Аптада Бөрібай жанай батырларға ескертіші орнатылды. Орақты батыр туралы жинақ жарық көріп, бейнесі сахналанды. Жақсының ат өлмейді. Бесен Абайұлы Құранбек парламент сөзі сыйлығының арнайы номинациясымен марапатталды. Аймақ жаңалығы, апта жаңалығы. Ақсу қант зауыты құрғақ жом шығара бастады. Қызылша турандысын сығып, нығыздап, жарғақ қағазға орап жатыр. Жаңа технология ұтымды. Мал азығының жарамдылық және сақталу мерзімі ұзарды. Тасымалдау тиімділігі артты. Алып кәсіпорынға жан бітіп, іркіліссіз жұмыс жасап жатқанына 3-ші жыл. Қаңқасы ескі, іш құрылысы жаңа. 85% модернизациядан өтті. Зауыт қуаттылығы артты. 500 тонна қызылшаны өңдеуге қауқарлы. Жаңа маусым жаңарған зауыт жаңалығы бар. Жомды сығып нығыздап, жарғақ қағазға орап шығара бастады. Әр брикеттің салмағы 800 келі, жарамдылығы 12 ай. Құнарлылығын жылға жуық сақтайды. Ең бастысы тасымалдауға қолайлы. Суы ақпайды, иісі шықпайды. Әппақ жұмыртқалардай. Заманауи бордақы алаңдарынан сұраныс түсе бастапты. Биылғы жаңалығымыз біздің қойған 2 жом пресс глубоко отжима дейді. Норвегиядан алып келді. Пресс-упаковщик. Говел. Бұның енді бізге тиімділігі жаңағы престен шыққан жом 12 ай сақталады. Бұрынғы біздің диффузиядан шыққан жомымыз ямыда 3-4 ай ғана сақталса, мына 12 ай упаковкада болады, вакуумда 12 ай сақталады. Екінші тиімділігі бұдан шыққан сығылған суы қайтадан диффузияға барады. Бұл парға экономия, жаңағы потеря ең аз болады. Ақсу қант серіктестігі басшылары таяу болашақта ашытқы және қоспа жем цехтарында ашқысы бар. Батыл идеялар дамуға серпіліс береді дейді. Әзірге тоқтаусыз модернизациялап жатыр. Бұрынғы цехтарды танымайсыз. Айырмашылық жер мен көктей. Қондырғылар тегіс шетелдік. Жоғары технологиялы, аса өнімді. Зауыт 85%-ға жаңарыпты. Стеклоперерабатывающий цех, сокращительный и продуктовый цех. Бұрынғы сушили барабан 150 болса, қазір 1000 тоннаға дейін өңдей аламыз, кептіре аламыз. Одан кейін жаңағы қыса глубоко отжима жом дейді, жома, сторды, екі сторды қойдық. Зауыт басшылығы да ақсулық шаруаларда баталып қариза. Құрылтайшылар пандемия кесірінен кәсіпорынды биыл іске қосуға қиналып қалыпты. Шынтуайтын айтыпты, көмегін сұрапты. Қызылша стратегиялық дақыл, мүдде ортақ. Әкім Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы 1,5 миллиард теңге бөлгізіпті. Нәтижесінде зауыт маусымында кешігусіз, кедергісіз ашылды. Бұл жолы да Самат Нәдірбаев оңтайлы сәтті құр жібермеді. Ақсулық шаруалардың бүйімтайларын айтты. Қазір қайтып ұсыныс жасап жатыр. Амандығабаш, біз 18 теңге әр бір килограммына субсидия береміз.
он біз жергілікті бюджет 8 завод берет, тағы 2 теңге қосып берсеңіз, онда анау кішкене аз гектар егетіндер бар ғой, көлемі аз. Соларға оңай кішкене жеңілдік болатын еді дейді. Рентабельность көтеріледі. Көмектесейік деп жаңа ондай қазіргі кезде Алматы облысының бюджетіне 800 миллион бір ай примерно санап шықтық. Ол бізге онда қиыншылық көрсетпейді. Зато қаншама халық соның пайдасын көреді. Зауытта жұмыс қызу. Бүгінге 60 мың тонна қызылша қабылдапты. Төрттен бірін өңдепті. 1 мың тонна қант өндіріпті. Қызылша былтырғыдай көп емес, есесіне ірі әрі қантты дейді зауыттағылар. Әкім биылғы қантты да көрді. Балаша қуанды. Тәтті өнім ащы термен келіп жатыр. Биыл Алматы облысы бойынша 500 тонна қызылша өңдеп, 50 тонна ақ қант алудан үмітті. Басты жаңалық жаңарған зауыттың қуаты артыпты. Жылына бір өзі 500 мың тонна тәтті түбір өңдеуге қауқарлы. Мына зауыттың өзі қазіргі реконструкциядан кейін бұрын 300-350 дейтін, қазір мына нелер мамандар маған айтып отыр. Аға, осы реконструкцияның арқасында бұл зауыт 500 мың тоннаға дейін қиналмай өндіруге жағдайы бар деп айтып отыр. Берген тапсырмамды орындаған жігіттерге бәріне рахмет айтқым келеді. Өсетіп, аянбай жақсылап жұмыс істесек, нәтижесін халық ел көреді. Қазақстанда стратегический продукт қант. Елбасының тапсырмасы, президенттің жолдауында айтқан тапсырмасы. Осының бәрі орындалып жатыр. Рахмет. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шынгенже, Ақсу ауданынан. Қара суықта қауырт қимылдап жанталасып жатыр. Ырыстарын ысырапсыз жинағысы бар. Жетісулық 700-ден аса шаруашылықта қызылша жинау науқаны қызып тұр. Биыл 16100 гектарға сепкентін. Жаз қуаң болды, қуанта қоймады. 1614 гектары шықпай қалды. Қалған 14486 гектар алқаптан бұйырғанын алып жатыр. 60-70%-ға жуық жиналды. Орташа өнім 348 центнерден айналуда. Әрине 5 саусақ бірдей емес. Кей алқаптарда өнім 600-900 центнерге де жетіп жатқан көрінеді. Озаттардың дені Ескелді ауданында. Жиын терінмен арпалысқан ауыл еңбеккерлеріне аптада амандық баталып арнайы барып қайтты. Аман саулықтарын сұрады, жұмыстарына сәттілік тіледі. Ескелді аудандағы Дүйсенбінов шаруа қожалығы биыл тәтті түбірді 300 гектарға егіпті. Өнімі жақсы. Әр гектардан 600-700 центнерден қызылша жинап отыр. Облыс әкімі Амандық Баталов бұл жақсы көрсеткіш деді. Шаруашылық басшысының айтуынша, жыл басы қуаңшылықпен басталғанымен нәтиже көңіл қуантады. Егістікті жинап, уақытылы өткізуге мемлекеттік қолдаудың да септігі зор. Қажетті техника, жанар жағармай, субсидияда беріліп отыр деді өңір басшысына. Осы комбайн арқасында бүкіл боркамыз жақсы өтіп отыр. Енді рахмет, осында техника болмады, оннан да пошты біз егін маушейді. Қанша хозяйство объединяйсыз? Біз үш хозяйство объединяйсыз. Үш хозяйство? Үш хозяйство объединяйсыз. Үш хозяйство бәрілігі қанша? Көлемі, көлемі, пассивно. Пассивно, именно құша ма? Да. Құша где-то 400 болады. 400. Ну, еще другие культуры. Да, другие культуры біз не бабовый сою сеем, чайна кукурузу посеяли в этом году. Так же зерновой. Шаруашылық биылға қызылша тұқымының үш түрін егіп отыр. Дания, Франция, Германия сияқты Европа елдерінің элиталық тұқымы біздің топыраққа ауа райына бейімді. Сапасы жағынан жоғары, әрі мол өнім береді екен. Гектарынан 50 тоннадай қызылша алып отыр. Облыс әкімі жұмыс барысын көрді, көңілі толды. Ну, сам лучший слой Юго-Восток, Казахстан. Бізде, ну, сол үш энергия хватает. Выход какая? Выход сахара. Выход сахара? 13%. Фактически, получается, по этому заводу 12,5% пошли. Ну, 120, раньше, 25 килограмм. Раньше 10%. Я тем более. Мынау қан қылшаны урожайын бейл жаман деп ойламаймыз. Ойла отырмыз, бір 15 мін тонна қылша өніміз алып, қан қылша заводына өткіз жатырмыз. Сол енді бейл біз екі завод көткіз жатырмыз, осы Көксуіске қан қылшаға қылшаны өткіз жатырмыз. И ақында Ақсу заводына апар жатырмыз. Енді неміз, мынау қан қылшаны егіп жатқанымызға біздің мемлекетіміз көп қолдау көрсетіп отыр. Сол субсидия түрінде сол дизельный топливо беріп жатыр. Ең қымбат осы қылша.
Алқап басында техника тынымсыз. Дүйсенбінов шаруа қожалығы қалған 40 гектар алқапты бір апта ішінде аяқтамақ. Басты жұмысты Франс Кляйн комбайн атқарады. Бір өткенде 6 жолақты жинап отырады. Комбайн күніне 700-800 тонна қызылша жинауға қауқарлы. Облыста мұнда 55 комбайн бар. Заманауи техника көмегімен егін жинау науқаны жылдам әрі өнімді болмақ. Қазіргі шаруашылар қызылшаны өсіруі бұл жаңа технологиямен жұмыс жасайды. Ол қол күшінсіз. Сонда механизация 95-96%, химизация 96-98%. Тек қана мына қызылшаны суғару ғана біз қолмен суғарамыз, баросковый. А қалғанның бәрі осы техника мен химияның арқасында. Қазіргі себіп жүрген қызылшаның тұқымдары ол өте потенциалы жоғары гибридтер олар. Шаруа қожалығының қант қызылшасын өсірумен айналысқандарына 5 жыл болыпты. Үкімет тарапынан көрсетіліп жатқан түрлі көмек пен қолдаулар арқасында келер жылы қызылша алқабын тағы 40 гектарға ұлғайтпақ. Айта кетейік, Ескелді ауданы бойынша биыл 3415 гектар алқапқа қант қызылшасы егілген. Бүгінге дейін 2300-ден аса гектар жиналыпты. Күн райы жақсы болса, жиын терін ысырапсыз іске аспақ. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетсу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Қазан қараша берекелай, жиын терін аяқталды, аймақта жәрменкелер маусымы басталды. Сенбіде Талдықорғанда өтті, құтайтып көпті. 17 аудан 3 қалаға қатысты. Агроөнеркәсіп кешеніндегілер бары мен базарын саудаға шығарды. Сөрелер көздің жауын алады. Баталыптың басты талабы баға қол жетімділігі. Бір сыдырғы аралап шықты. Сенбіде күнде шуақты болды. Қалалықтар қысқа қор қамдап, далалықтар өнімдерін өткізіп, қос тарап риза болып тарасты. Это вся мясная, вот смотрите, какой хороший кусок. Вот здесь вот только это, остальное все мякоть. Вот мясо. 260 тонна жәрменкеге жетсі өңірінің 50 түрлі азық-түлік өнімі әкелінді. Сүт өнімдері көз арбайды. Әсіресе көкөніс пен жеміс-жидек саудасы қызды. Жаз жайлауда семірген мал еті мен балға сұраныс көп. Жұрт қап-қап өнім алып, қысқамына кірескен. Қапшағайдың жуасын алдым. Килограммы 60 теңгеден екен. Ал біз жанымыздағы магазиннен 150-ден аламыз. Өте бізге тиімді. Нарынқолдың етін алдым. Қандай жақсы. 1800-ден екен килограммы. А біз 2000-нан жоғары коммунальный рыноктан аламыз 7 сайын. Бұл бізге пенсионерлерге өте тиімді екен. Еттердің бағалары кейбір жерде арзан екен. 1800-ден. Соған кішкене неттім, риза болдым еттің бағасы арзанырақ. Балық міне, алдық міне. Облыстың 17 ауданы мен 3 қаласынан ат арылтып келген шаруалар өз өнімдерін сөрелерге жайып салды. Сатушылар да алып келген өнімінің тез өткеніне риза. Мәселен, Сархан ауданынан келген Гауһар Жанғарашова мұндай жәрмеңкеге алғаш қатысу емес. Қыркүйек айында Нұрсұлтан Алматы қаласына өткен Алматы облысының ауыл шаруашылық күзгі жәрмеңкесінде де болған. Жылда осы жәрменкеге келеміз. Әрдайым өткенде Алматыға да бардық, оның алдында Астанаға да бардық. Өз шаруашылығымыздың өндірісін сатып жатырмыз. Сиыр бағасы да жақсы, базар бағасынан төмен. Сиыр етін бағасы 1900-ден. Айнала. Бәрін қосып айналдырып. Жылқынікі 2,5-нан екен. Талдықорған қаласында өтіп жатқан жәрменкеге Жамбыл ауданынан келіп тұрмыз. Жамбыл ауданынан бірінші Талдықорғанға келіп тұрмын. Ярмарка жақсы өтіп жатыр. Халықтың көңілінен бағалар шығып тұр деп ойлаймын. Өзіміздің өнімдер бәрі де. Енді нандай жағдайларға қарамастан, халықтар өздерінің көңілдерінен шыққанымызды риза болып тұрмын. Новый продукция. Да, новый продукция. Кеше заводтан шығарып алдық, бүгін реализовать етті. Енді Арқабай бізде масла завод бар. Өзінің продукциясын алып келді. Молочная продукция, сыры. Сметана. Мына жерде ауылдың сүтін алып келдік. Сары майын ірімшігін алып келдік. Ол өтіп кетті. Жәрменкеге арнай келген облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы баға тұрақтылығына баса мән берді. Сатылымдағы тауарларды аралап көрді, өнімдердің сапасына көңілі толды. Самый главный, чтобы люди продукты получили. Арзан бағамен. Сендер ме? Әкеліп. Я вижу вот такой спрос. Ана жақтан келе жатқанда анау кольцодан бастап, слушай, машиналар тұр. Адамдар нелермен, авоськалармен, сеткілермен бәрі идут, багажник складывают, назад идут, слушай.
Поэтому нужен этот, много керек зат. Яксыма? Ертең суық болып кетеді, басқа не болады. Поэтому давай, следующий аптаға дайындалыңдар тағы да. Яксыма? Айта кетсек, бұл Алматы облысының өткізіп отырған ауыл шаруашылығы өнімдерінің 3-ші жәрмеңкесі. 5-6 қыркүйек күндері Нұр-Сұлтанда, ал қазанның 10 күні Алматы қаласында өткізілді. Жалпы ұйымдастырушылар мұндай жәрмеңке тек қала тұрғындарына ғана емес, сондай-ақ шаруалардың өзіне де тиімді дейді. Талдықорған қаласынан 10-15% баға төмен. Ауыл шаруашылығы бізде шаруа қожалықтар өте риза. Неге десеңіздер, сауда саттық орындарында арендасын төлеу керек. Бұл жерде бәрі тегін орын. Бүгінгі күні Талдықорған қаласына 260 тонна өнім алып келіп, өтіп жатыр. Келесі аптада, сенбі күні, осы арада тағы да бір үлкен жәрмеңке өткіземіз. Елдана Серікбайқызы, Жаслан Шынгенже, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Әділдік, ашықтық, сенім. Мемлекеттік қызметтегілер үшін бұл жұмас жұмыс қағидаты. Президент пәрмені де нақ, халық үніне құлақ асатын мемлекет құру. Қазір тұжырымдаманы іске асыруға ұмтылыс бар. Бір парасы «Антикор Лайф» жобасы. Мақсаты халыққа меморгандар тыныстырлығынен ақпар беру, соңғы жаңалықтарынан құлағдар ету, сыбайлас жемқорлыққа қарсы нөлдік төзімділікті қалыптастыру. Аптада аясында Алматы облысының әкімі Амандық Баталыптың есебі тыңдалды. Тікелей байланыс әлеуметтік желідегі адалдық алаңы «Антикор Лайф» парақшалары арқылы орнатылды. Ел президентінің халығын не құлаға сатын мемлекет тұжырымдамасы облыс аумағында қарқынды жүзеге асып жатыр. Мемлекеттік қызметтердің қол жетімділігін арттыру үшін Талдықорған, Қапшағай, Текелімен 14 ауданда сервистік әкімдік кеңселері жұмыс деп жатыр. Бұл өз кезегінде халыққа кедергісіз ортаны қалыптастыруға сеп болды. Мұнда Open Space форматымен бір терезе режимі бойынша тұрғындар қызмет ала алады. Жалпы облыс әкімдігі ұсынатын қызметтің 83% автоматтандырылған. Жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 90%-ға жетпек. Когда Нарынколе район открыли, один из первых объектов, который мы сдали в эксплуатацию, это был сервисный аким. Там сидят все службы, все открыто. Open space деген переводится, открытый офис, да? Вот. Все видно. За счет этого вот коррупционные риски. Они ликвидируются. Мұндай сервистік әкім алдағы уақытта облыстық әкімдік ғимаратынан да ашу жоспарда. Пандемия бітсе, бұл үсті де қолға аламыз, деді әкім. Сондай облыста бюджеттердің ашық интерактивті картасы 2019 жылдан бастап іске қосылды. Кез келген облыс тұрғыны бюджет қаражаты қалай қанша жұмсалып жатқанын біле алады. Бірыңғай платформа жол, су, газ бен құрылыс жұмыстарына бөлінген қаржыны ашық бақылауға мүмкіндік береді. Бүгінгі күні облыс картасы 623 миллиард теңге сомаға толтырылған. Бұл Алматы облысы бюджетінің 80%. Интернетте, жаңағы мен интерактивный картада бәрі көрініп тұр. Бюджетная программа, то что 605 бюджетных программ есть. Ну, вот я часть из них вам рассказал. Вот. Любой человек может войти, посмотреть и участвовать вот в этом. Но было время, когда это все было как недоступно, закрыто, қазір бәрі ашық. Сонымен қатар онлайн жүздесуде Амандық Баталов өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саясаты бойынша да ақпар берді. Жең ұшынан жалғасқан індетпен күресуге облыста 15-тен аса стратегиялық жоба қолға алынған. Мәселен, Жетісу адалдық алаңы, сапалы жол, адал ұрпақ жобалары қарқынды жүзеге асып жатыр. Жыл басынан 3000-нан аса іс-шара өткен. Осы бағыттағы жұмыстар әлі де жалғаса бермек, деді Амандық Ғаббасұлы. Сондай-ақ тікелей эфирде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті басшысы да атқарылған жұмыстарды баяндады. «Антикор Лайф» жобасы аясындағы шараларды тізбектеді. Хочу отметить, что с марта месяца нами реализуется проект «Антикор Лайф». Наурыз айынан бастап біз «Антикор Лайф» жобасын іске қостық. Сол арқылы біз халыққа өткізіп жатқан жұмыстарды тікелей эфирде жеткізіп, олардың сұрақтарына жауап береміз. Оған қоса түрлі мемлекеттік мекеме өкілдерін шақырып, ақпар береміз. Мұның бәрі ашықтық пен қолжетімділікті қамтамасыз ету.
Соңғы 9 айдың көрсеткіші бойынша 191 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Оның 145-і жемқорлыққа қатысты. Сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған үшін 108 адам жауапқа тартылған. Оның 31-і түрлі деңгейдегі басшылар, деді департамент басшысы. Алмат Хамид, Жаслан Шынгенже, Жетсу телеарнасы, Талдықорған. Халық үніне құлақ асты. Аптада амандық баталып Талдықорғандағы жалға Талдықорған жекеменшік пәтер иелері кооперативі ауласының абаттандырылуын тексерді. Тұрғындар шағымданыпты. Қала басшылығымен мердігер компания өкілдеріне сын ескертпелер айтты. Түзетуге мерзім белгіледі. Мердігерлердің назарына судың да сұрауы бар. Талдықорған бойынша аулалар абаттандырылуын енді облыс әкімі өзі тексермек. Қарашаның аяғы желтоқсанның басында тегіс араламақшы. Дәл осы кезеңде қала бойынша жаңғырып жатқан 53 ауладағы жұмыстар аяқталуы шарт. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Это что такое? Я у них задаю вопрос. А вы что, лужники нам делаете, что ли? Валентина Колбина жарықшамдарды санап әлек, лужники дейді кекете. Аулаларын Мәскеудегі олимпиадалық спорт кешеніне теңеп. Жөні бар, мердігер қос аулада 20-20-дан 40 жарық бағанын орнатыпты. Тұрғындар әсіре жарықтан ұйықтай алмай жүрген көрінеді. КСК төрайымы энергия төлем пұлын ойлап мазалы, қайтып төлейміз дейді. Бұл жалға Талдықорған кооперативі. Бұрынғы балалар әлемі дүкені артындағы 7 үй қарайды, 4-теуі жатақхана, аулалары обастан күтімсіздін. Тұрғындары қала әкімінің есебінде амандық баталыпқа наздарын айтқан еді. Облыс әкімі тапсырма берді, қаржы бөлді. Мердігер Асылтау серіктестігі көктемде кірісті. Әдегеннен істері көңілге қонбапты. Қос аулаға керекті керексіз темір қоршаулар орнатып тастапты. Жалпы ұзындығы 510 метр. Әкімде бас шайқады. Кішкене жасағанда ойланып, вот сюда сколько денег ушло? Вот видите, сюда сигареты бросают, окурки бросают. Кому он нужен? Вот это ограждение. Кішкентай балдар бір қораға тұрасың ба? Там да. Почему мяч чтоб не летал? А вот здесь зачем он нужен? Лишние затраты. За место этого ты еще красивее поставь вот здесь эти. Он строитель. С большим, огромным стажем. Әкім кәнігі құрылышы, тәжірибесі мол. Өзі келіп көрсін дедім. Мердігерлер жұмысы сапасыз. Әкім бірден байқап жатыр ғой. Енді жағдай өзгерет деп сенем. Обаста аулаларын жөндеуді сұраған Сабыр Мақажановтын, Право Кейзет медиа порталының бас редакторы. Осында тұрады. Мердігердің орынсыз тірлігін көріп, сабырын жоғалтқан. Таяуда әкімге бейне шағым жолдапты. Баталып бірден келді, түсіндіріп берді. Аула абаттандырудан ақша аяп жатқан жоқ. В этом году я на дворы только Талдықорғана 1 миллиард 554 миллиона тенге выделил. Я знаю, только на эти дворы я около 100 миллионов. Не около, а 100 миллионов. Нет, не, ну это, когда такое было? В прошлом году я за счет местного бюджета выделил 1 миллиард 22 с половиной миллиона тенге. 1 миллиард. Можно же сделать красивые, хорошие дворы, чтобы люди сказали спасибо большое. КСК-да 450 пәтер бар, 1200-дей адам тұрады, 30% балалар. Жоба бойынша бірнеше алаңқай бар, жасапты. Бірақ сапасыз, орнатқан дүниелерінің дені қолдан дәнекерленген темір терсек. Кейбірінің тіпті не үшін орнатылғаны түсініксіз. Я, например, не понимаю. Вот это вот, вот, например, вот это. Ты спроектировал вот это? Нет, я авторский надзор. Ну, авторский, когда делает, ты не, мне не кормить. Вот я, например, не понимаю вот это. Вот, что такое? Әкім талай кемшілікті көрді, нұсқау тапсырмалар берді. Бірі асфальт төсеніш, кедір, бұдырлы, немқұрайлы төселіпті. Әкім келеді деп шашқан су әр жерде бір жиналып, тағы бір кемшілігін ашып берді. Ты должен верхний, должен быть мелкозерность. Уже вот у тебя вот это, через год он у тебя бәрлігі пытшығады. Пандемия сылтау, Асылтау серіктестігі мерзімінде созып жіберіпті. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі соттасып жатыр. Бұл өзі даулаулы аталған жоба құрылыс монтаждау жұмыстары ағымдағы жылдың 15 сәуірін аяқталу керек болған. Мердігер мекеме Асылтау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі уақытында өткізбегендіктен Талдықорған қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мемлекеттік мекемесі ауданаралық экономикалық сотына жүгінген болатын талап арызбен.
Соған сәйкес аталған мердігер мекеме күнделікті құрылыс монтаждау жұмыстарын өткізгенше, нысанды өткізгенше 0,1% қосымша құн төлеп отыр қазіргі таңда. Жаңағы Амандық Ғаббасұлының берген барлық ескертпелері назарға алынды. Барлығын жаңа бір айлық мерзімде қараша айының соңына дейін жоюға тырысамыз. Әкім талабы түсінікті. Талдықорған заманауи көрікті қала болғанын қалайды. Аулаларда баттандыру ісіне бөлінер қаражатты соңғы 5 жылда 5 есеге ұлғайтыпты. Қарымды қайтарымы жоқ. Жанашырлық танытпайсыңдар деп қала әкіміне реніш айтты. Әрапта аулаларды арнайы аралауын талап етті. Тек биыл қалада 2019 жылы басталған 27, биыл қолға алынған 26 аула бар. Қалай жасалғанын қараша желтоқсанда өзі тексермекші. Талап үдесінен шықпаған мердігер тізімін прокуратура мен қаржы органдары құзырына жөнелтпек. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жаслан Шымкентші, Жетісу телеарнасы. Көрінген таудың алыстығы жоқ. 2025 жылы Қазақстан халқы сапалы ауыз суымен 100% қамтылады. Аптада индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов мәлімдеді. Ел аймақтарында су жүйелері жаңғыртылып жатыр. Бұл мақсатқа қазынадан 934 миллиард теңге қаржы бөлініпті. Ауыл халқын ауыз суымен қамту ісінде Алматы облысы көшбасшы деп атап өтті ол. Көрсеткіші 99%. 110 жоба жүзеге асып жатыр. Бір айғақ, Шалғайдағы Алагөл жағалауына да ауыз су тартылып жатыр. Алагөлдің арқасында жағалауындағы елеусіз елді мекен бүгінде шағын қалашыққа айналып барады. Халықаралық санатты қонақ үйлер бой көтеріп, демалыс кешендері көбейіп, әлеуметтік нысандар салынғалы мұнда тынығушылардың қатары күрт көбейгені мәлім. Бүгінге бір проблема ауыз су мен кәріз жүйелері болатын. Қазір бұл мәселеде шешіліп жатыр. Өңірлерді дамыту жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламалары сеп. Ақши қазір қалаға бергісіз. Жаңа демалыс кешендері, жаңа әлеуметтік нысандар, жаңа жолдар. Қысқасы жаңа атаулысы да, жаңалығы да көп. Бірі нысан әрі орталық саябағы. Пандемияға қарамастан паңдана бой көтерді. Әмбебап кешен 360 орынды амфитеатры бар. Сахнасында сан жұлдыздың концерті болары хақ. Би алаңы жазғы тамақтану орындары бар. Түрлі түсті балалар алаңдары да көздің жауын алады. Таяуда тағы бір бұрышынан жағажай волейболы мен футболы теннис алаңы ашылады. Ақшиліктер өздерін қалалықтардай сезініп жүр. Бұрын өзіміз балалық кезімізде ойлайтынбыз, ер жетіп кішкене қала жаққа қарай көшсеміз ба деп ойлайтынбыз. Қазір ауылымыз көркейіп, қазір ауылымыздан кеткіміз келмейді. Осы Алагөліміздің арқасында көркейіп дамып жатыр. Ауылымызға парк салынып, су құбыры жүріп, канализация жүріп жатыр. Аллаға шүкір, бәрі жақсы ауылымызда. Жұмыспен қамтып жатыр халқымызды. Есен секілді жігіттер ауылдан кеткісі жоқ. Тірліктерінде тың серпін пайда болған. Ауылда қазір жұмыс көп. Есен алматылық сапа құрылыс серіктестігіне жұмысқа тұрыпты. Жағалауға ауыз су тартып жатыр. Желі ұзындығы 53 шақырым. Бүгінге 70-80% бітіпті. 2021 жылдың тамызында толық аяқтайды. Жұмысымыз енді адал істеп жатырмыз. Техникамыз жеткілікті, адамымыз жеткілікті. 355-тен басталады резервуардан диаметрі. Одан кейін 355-тен келіп 280-ге түседі, 280-ден келеді де 255-ге түседі. Содан кейін ары қарай 110-ға таратылады көше-көшеге. Жауып, колодестерін қойып, бұйырса өткізіп береміз деп отырмыз. Ақшиліктер техника гүрліне бой үйретіп қалған, құрылыс қызып тұр, көл жағалауына кәріз жүйелері де тартылып жатыр. Мердігер толағай 2050 серіктестігі жауапты. Ұзындығы 70 шақырым, 8 сорғы стансасы бар. Бүгінге 40 шақырымын қазып, 20-сына құбыр тартып үлгеріпті. Маусымда бастаған келер 40-йекте өткізулері шарт. Жұмыс кестеге сәйкес жүріп жатыр. Бұл құрылыстың бірінші кезеңі. Екінші кезеңінде кәріз суларын тазалау кешені салынады. Қазір жобасы сараптамада жатыр. Мақұлданса, таяу уақытта тендер жарияланады. Айта кету керек, Ақшидегі құрылысқа жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының себі тиіп жатыр. Аясында ауылды абаттандыру, су кәріз жүйелері, спорт нысандары құрылысына жұмыссыздар қатарынан 55 адам жолданыпты. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.
1051 жоба 105 миллиард тенге. Алматы облысы үшін жұмыспен қамтудың жол картасы жолашар жоба болды. Қордаланған сан проблема шешімін тауып жатыр. Бұған дейін аймақта бір жылда дәл осынша жоба жүзеге асып көрмеген. Бағдарлама игілігін Панфилов ауданы халқы да көріп жатыр. 5,2 миллиард тенге бөлінді, 55 жоба қолға алынды. 1047 адам жұмысқа тартылды. Олардың жартысы жұмыспен қамту орталығы көмегімен күн көріс көзін тапқандар. Жаркентте 9 мектеп бар. Екеуі жұмыспен қамтудың жол картасымен күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Бірі Нағарашы, екіншісі 1172 орындық еңбекші орта мектебі. Мемлекет бағдарламасымен қолға алынған аймақтағы ең ірі жоба. 29 жыл бұрын салынған, еш жөндеу көрмепті. Биыл 958 миллион теңге бөлініп, Нұршапағат құрылыс компаниясы қолға алды. Мынау күрделі жөндеу жұмыстарының қазіргі көрінісі. Үш қабатты ғимарат еденінен шатырына дейін жаңартылып жатыр. Ішкі жұмыстар түгел 95% бітті бәрі, қазір таладағы сыртқы абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Оның өзі қазір 65-70% бітті. 15 күннің ішінде аяғына шығарамыз. Қосымша проектіден тыс, мысалы, котельниді сыртқа шығару керек, ол бізде жоқ. Соның сыртқы әжетхана кірмей қалған жұмыстар, проектіде жоқ жұмыстар қазір жасаудым. Қазандық демекші ескі ғимараттағылардың есін кетірген жылыту мәселесі еді. Жаркент жылаймақ десе де, жылу жүйесінің олқылығынан қыста оқушы да, ұстаздар да жаурап отыратын. Суықта білім алу мен білім берудің сапасы да түсінікті. Тап осы проблемаға қайта жаңартылуда баса мән берілді. Мектептің жылу жүйесі түгелдей қайтадан жасалынды. Одан кейін бір айтады кететін нәрсе, біздің мына осы жылу жүйесінде жылу қазандығын сыртқа шығарылды. Бұған дейін осы проблема болған. Осының бәрі шешілді, соған қуанып отырмыз. Мектептің су кәріз жүйесін айтпағанда есік терезесіне дейін ауыстырылды. Материалдық базасын жаңалауға жобадан бөлек 23 миллион теңге бөлінді. Оған парта, шкаф, тақтасында қажет жабдықтар сатып алынған. Қайта жаңғыртудағы тағы бір жаңашылдық Open Space жобасы. Қазіргі талапқа сай бір қабырғасы тұтас әйнектелген ашық бөлмеде мектеп басшысы отырады. Мына пандемияға байланысты тоқтап қалар ма екен, тұрып қалар ма деп едік. Мына құрылысшыларға біз үлкен ризашылығымызды айтқымыз келеді. Осының барлығына қарамастан, мүмкіндігі сол барлығын сақтай отырып, осы мектебіміз өте сапалы жасап шықты. Мердігерлер күрделі жөндеуді мамырдың ортасында бастаған. Жазда жергілікті 178 тұрғын жұмысқа тартылыпты. Жұмыс көлеміне қарай 85 мыңнан 200 мыңға дейін жалақы берілген. Қазір іс бітуге таяп 65 адам істеп жатыр. Ал Пенжім ауылындағы жаңа амбулатория құрылысында 16 адам жүр. Мұнда да Нұршапағат құрылыс компаниясы жұмыспен қамту жол картасы аясында салып жатыр. Құрылысына 259,2 миллион теңге бөлінген. Іргетасы мамырдың соңында қаланды. Құрылысы қарқынды. Қазір 70% жұмыс бітіп тұр. Пенжім ауылдық округіне 5 елді мекен қарайды. 12 мыңнан астам халық тұрады. Орталығы Пенжім. Онда да 7 мыңнан артық адам бар. Бүгінге дейін мұндағы тұрғындар бас ауырып балтырсыздаса, шаң ғана ескі емдеу мекемесін жағалайтын. Енді желтоқсаннан бастап су жаңа кешеннен ем алады. Бұғанға дейінгі халыққа денсаулығына қызмет көрсететін аурухана, жаңағы біздің бұл жекенің теңгерімінде болған. Енді осы облыс әкімдігінің қолдауымен қаржы қарастырылып, мына халықтардың бүгінгі заман талабына сай жаңағы денсаулығын түзеуге сапалы жаңа медициналық көмек алуға өте бір қажетті нысан болып табылады. Амбулатория бір ауысымда 50 келушіге арналған. Күндізгі стационарлық бөліміне 4 төсек қойылады. Материалдық техникалық база, ішкі қондырғылар бәрі жаңа, заманауи жабдықтармен қамтамасыз етіледі. Әзірге 4 дәрігер қызмет көрсетеді деп жоспарланған. Бас мердігер қарашаның 30-ында толық бітіп, ел игілігіне береміз деп отыр. Айта кету керек, мұнымен қоса ауданаралық көпсалалы ауруханасын абаттандыру жұмыстары да 52,8 миллион теңгеге атқарылуда. Райзер Айсаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Райымбек ауданы аты да жері де киелі. 2,5 жыл болды, аудан мәртебесін қайталып, дамып жатыр жүйелі. Нарынқол аймағын дамыту ел қалауы елбасының тапсырмасы. 2018 жылдың көктемінен түлеп жаңғыра бастады. Жақсы жаңалықтар көп. Аймақ әкімі Амандық Баталып беталысын бақылап отырады. Аптада шекара шебінде жатқан ауданға түсіру тобын жолдатты. Тыныстырлықтерін білмек, қажет болса көмек бермек. Құрманжан Қасымжанұлы барып қайтты. Нарынқол аудан боп қайта құрылмай тұрғанда ауыл елдің сиқы бүгінгіден мүлде бөтенеді. Тұрғындар қалаға қотарыла көшіп, елді мекеннің жартысы қаңырап бос қалған. Көне тамдар мен ескірген көшелерге қарап, көңілге әлдеқандай кірбің ұялайтын.
Қайта түлеген соңғы 2,5 жылдан бері Аспантаулық ағайынның жүзіне шаттық ұялады. Өшкендері жанды. Елді мекендердің күре тамыры бүлкіл қағып, бойына қан жүгірді. Жаңа құрылыстар жарыса бой көтеріп, қазғатар осында еңселі тұрғын үйлер салынды. Сөйтіп, аудан орталығы бүгінде кісі танымастай көрікті келбетке еніп келеді. Нарынқол нар тұлғалы азаматтары мен аспанмен тілдескен алыптау ғажап табиғатымен дүркіреп өскен төрт түлігімен дәмі таңдайдан кетпес тәтті картобымен көпке танымал қойнауы құтқа толған киелі мекен. Сөзді аудан мәртебесін алған шақтан бастасақ, кешегі ескірген жұрт еңсесі түскен ел бүгінде шыт жаңа бейнеге енген. Ағаш көркі жапырақ демекші, ауыл көркі еңселі құрылыс пен жарқыраған шамы келісті көшесі емес пе. Алғаш аудан келе сала 6 айға жетпей тың жерден дәл 20 еңселі үй салынып пайдалануға берілді. Оған жас мамандар жайғасты. Артынша Әли Шала 83 коммуналдық тұрғын үйдің құрылысы басталды. Бүгінде 4 бірдей мердігер құрылыс жұмыстарын қызу жүргізіп жатыр. Жолы төселіп, кар жүйесі тартылып, ауыз суы мен жарығы аула қоршауына дейін түгел қоршалып, абаттандыру жұмыстары да жасалып берілмек. Бүгінгі таңда мына өздеріңіз көріп отқандай, құны 2 миллиард 878 миллион теңгені құрайтын 83 коммуналдық тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Графиктен ешқандай ауытқымай, жоспарланған межеде аяқтап ел игілігіне ұсынамыз деген ойдамыз. Алыстан көркі көз тартатын бұл үйлерге әлі баспаналы бола қоймаған аудандағы мамандар және құқық қорғау саласының қызметкерлері, сондай-ақ үй кезегінде тұрған мұқтаж жандар тақым қысып отыр. Тез бітсе дейді, солар жайғаспақ. Ал алғашқы лекте, яғни қарашаның ортасында кілті табыс етілетін 33 үйдің бірі жергілікті полиция бөлімінің басшысы Айбар Ишеевке бұйырғалы тұр. Ауласы ат жаптырым, іші 70-80 және 90 шаршы метрге дейін жететін бұл баспаналар Айбар сияқты талайлаған Нарынқолдық ағайынның қуанышын еселері анық. 2019 жылы өзіміздің туған жерімізге қызмет атқарайық деп ауысып келген болатынымыз. Басымызда жаңа үш ұлым бар, үй жоқ болғаны елесіп есепке кезекке тұрдық. Алла қаласа қазіргі уақытта осы үйді аламыз деген үміттеміз. Өткен жылы жел 90 айынан бастап Нарынқолда бой көтеріп жатқан тағы бір ірі нысан дене шынықтыру және сауықтыру кешені. Шеткер аймақта салынып жатқанмен облыста теңдесі аз санаулы құрылыстардың сапында. Бұл спорт кешенінің жалпы ішкі көлемі 4000 шаршы метрге жуықтайды. Мына мен тұрған ішіндегі ең үлкен блокқа баскетбол, волейбол, стол теннисі және шағын футбол алаңдары орналасады. Осы ең үлкен блоктың бір өзінің көлемі 1500 шаршы метрді құрайды. Спорт кешенінің жалпы аумағы 4 гектар. Сыртта үлкен футбол мен 6 жолақты жаяу жүгіру, сондай-ақ үлкен теннис пен волейбол, баскетбол алаңдары тағы қосымша салынады. Ал іште жастар үшін күрес пен бокстан бастап 9-құмалаққа дейін 20-дан аса секциялар ашылмақ. Қысқасы бұл нысанда нарынқолдық 300 бала бір уақытта өздері қалаған спорт түрімен емін-еркін айналыса алады. Пайдалануға берілетін мерзімі де алыс емес. Сауықтыру кешені 4 блоктан тұрады. Бірінші блок 3 этажда, екінші В блогы 2 этажда, боксерский залдары бар, астында жаңа асхана. Сосын біз бұл жерде 2 спорт кіші спорт залы мен үлкен спорт залы бар. Биыл бұйыртса енді 2020 жылы 90 айының 16 күні бітіріп береміз деген пландамыз. Бұған қоса биыл Нарынқолда ішкі істер бөлімінің қосалқы ғимараты салынды. Яғни уақытша ұстау изоляторы мен нысан ату залының құрылысы да соңына жетті. Сонымен қатар ұлттық қауіпсіздік комитетінің кеңсесі күрделі жөндеуден өтіп пайдалануға берілді. Одан бөлек мына тұрған 4 үй осы аудандық ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлеріне арнайы салынған қызметтік 4 үй. Мұның жобаның құны 86 миллион теңге. 2020 жылы көктемде басталып, бүгінгі таңда толығымен құрылыс жұмыстары аяқталып, қазір кілтін тапсыруға дайындап отырмыз. Сонымен қатар қарама-қарсы бетте тұрған 2 этажды ғимарат, аудандық прокуратура ғимараты, бұл да 2020 жылы май айында құрылыс жұмыстары басталынған болатын. Жобаның құны 255 миллион теңге. Бүгінгі таңда құрылыс жұмыстары толығымен аяқталып, қазір ел игілігіне қызмет жасап жатыр.
Тағы бір тыңнан бой көтерген нысан халыққа қызмет көрсету орталығы. Қосқабатты нысан 1088 шаршы метрді құрайды. 262 миллион теңге қаржы жұмсалып, өткен жылы маусым айында басталған құрылысы бүгінде толықтай аяқталды. Ал көршілес салық комитетінің қосқабатты нысаны да күрделі жөндеуден өтіп, қыркүйек айынан бастап пайдалануға берілді. Өткен жылы ел игілігіне берілген сервистік әкімдік ғимараты да Нарынқолдағы айтулы нысандардың бірі тыңнан салынды. Мұнда аудандық жер қатынастары, құрылыс, архитектура, ауыл шаруашылығы, әлеуметтік бағдарламалар бөлімі сияқты 7 бірдей мекеме мамандары бір орталықтан тұрғындар қажетін қанағаттандырып отыр. Әрі электронды кілт ашу мен өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы да тоқтаусыз жұмыс істейді. Осы орайда бір айта кетері қайта түлеген ауданға 2000-ға жуық азамат қайта оралды. Елге ел қосылып, құтты жердің берекесі тасып келеді. Әне сондай туған жерге ту тіккісі келген жас мамандардың бірі Еламан Аманбеков. Алматыдан оқуын тәмамдаған тұста туған өлкесі аудан мәртебесін алды. Сөйтіп еш ойланбастан ауылға бірден ат басын бұрды. Алматы қаласында өзім 2017 жылы байланыс техник мамандығын бойынша бітіріп шықтым. 2018 жылы ауданымыз жаңа құрылған кезде ауданымызға өз елімізге қызмет етуге келдік. Ауданымызға келгелі 2019 жылдың басынан сервистік әкімдік іске қосылды. Сол жақта жұмысымыз жалғастырып жатырмыз. Болашақта өзіміздің ауданымызға кішігірім болса да өзіміздің үлесімізді қосып, дәрежемізді көтеруге дайынбыз. Ауданда 6000-нан аса оқушы бар. Биыл 3 мектеп, яғни Текестегі 1200 орындық және Талас пен Текестік ауылдарындағы 640 орындық қос мектеп күрделі жөндеуден өтті. Саржаз бен Сарбастау ауылдарындағы қос бірдей балабақшада қайта жаңғырды. Ал алдағы жоспарда Тұзкөл, Көмірші және Көкбел ауылдарындағы білім шаңырақтары күрделі жөндеуден өтіп, Қарасаздағы өнер мектебінің қабырғасы қайта қаланбақ. Бұған қоса, Жалпынау аудан орталығы Нарынқолдың ішінде жас мамандардың келуімен балалардың саны өсіп келе жатыр. 140 орындықты балабақшаны салуды жоспарлап отырмыз. Оған бүгінгі таңда құжаттарын әзірлеудеміз. Күні кеше ауылдықтар қалаға үдіре көшіп, аулалар ашық шашық қалып еді. Қараусыз қалған қарашаңырақтардың қоршаулары бұзылып, кейбір иесіз үйлер мал қораға айналған. Ал бүгінде Нарынқол көшелерінің көркі бөтен, жол бойлары қыздың жиған жүгіндей ретке келді. Қоршаулай тұрсын, көше шамдары да қойылған. Ауыл ішіндегі 54 шақырымдық қара жолға асфальт төселді. Көлік саны көбейіп, жол айрықтарға жаяу жүргіншілер жолағы сызылды. Тіпті мынадай үңірейіп бос қалған көп қабатты тұрғын үйлер қайта қалыпқа енді. Қабырғалары сыланып, аула сабаттанып, тіршілік қайта түледі. 85-ші жылдан бері осы этажда тұрам. Халықтар көшіп кетті, қаңғырап қалды, бұзылды деген сияқты. Ал енді міне ауданға келгелі бері бәрін ремонттап жатыр, терезе есіктерін салып жатыр, мына тротуарларды жүргізіп жатыр. Көңіл күйіміз жақсы. Облыстың әкіміне рахмет айтам. Биыл Нарынқолда 6044 гектар алқапқа картоп егілді. Сөйтіп жергілікті брендтен 120 мың тоннадан аса өнім алынды. Естеріңізге салсақ, 2 жыл бұрын Голландиядан сапалы картоп тұқым әкелініп, шаруалар кірісі еселенген еді. Түйіндеп айтқанда, Нарынқолға аудан мәртебесінің қайта оралуынан бастап, атқарылған ауқымды шаруаларының бәрінде аймақ басшысы Амандық Баталовтың жеке қолтаңбасы бар. Сондықтан да ауылдағы аңқылдаған ағайынның көреген көшбасшыға алғыстан басқа айтары жоқ. Үлкен рахмет айтам. Амандық Аппасұлы, облыс әкіміне. Сол кісінің тікелей бақылауыменен осы істің бәрі жүргізіліп жатыр ғой деп ойлаймын. Жастар, өздеріңнің достарыңды, құрбы құрдастарыңды ауылға шақырыңдар. Ауыл көркейеді, әлі өседі, қалаға айналады. Бәленбай гектар аймақты тағы да қамтыған құрылыстар түседі деген мақсат қойып отыр. Осы мақсатқа біз қол ұшын берейік, ел боп, жұрт боп көгерейік, өсейік. Сенім болсын, ең негізгі сенім. Біз Райымбек ауданына жасаған бір күндік іс сапарымызды дәл осы арада түйіндедік. Бұл күненкейсе шамдары самаладай жарқырап, алыстан көзді арбап тұрған Нарынқолға кіреберіс қақпа. Әрине, бұрын бұлай емес еді. Ал ауылдағы ағайынның көңіл сарайда дәл осы жарық шамдардай жарқырап, ертеңгі жарқын болашаққа деген сенімдері де күн санап артып келеді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Ақсуда Бөрібай батырға ескерткіш орнатылды. Ашылуы қарашаның 6-сында. Бөрібай батыр жоңғарларға қарсы соғыста Найман, Жалайыр, Қоңырат жасақтарын біріктірген тарихи тұлға. Әскер басқарған, соғыс тактикасына жетекшілік жасаған жасампаз қолбасшы. Шамамен 1694-1756 жылдар шамасында өмір сүрген. Батыр бабаның мүсінін халық орнатты. Облыс әкімі қолдады. Кешен маңын абаттандыруға атсалысты.
Матай Бөрібай, бөлмеген елді қорғаған жалпы жерді қас батыр. Ескерткішіде қас қайып тұр. Еңселі, тұғыры 8, мүсіні 5,5 метр, 5,5 тонна қоладан құйылыпты. Батыр мүсіні сесті, ұрпағына жау тиісе алмастай есті. Қазақ рухты жүректі ұлт екендігін айқын аңғартады. Елбасының ұлы даланың жеті қыры жобасы ескерілді. Тұғыры жеті қырлы. Авторлары Қазбек Дулатов, Еркін Мақұлбаев. Жұмыстарын әкім жоғары бағалады. Осындай батырлардың арқасында біз осындай жерді сақтап қалдық. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасының арқасында бәрі қалпына келіп жатыр. Ол тарих, ол тобырып. Қабыл болсын аға. Қаражат халықтыкі, Бөрібай батыр қоғамдық қоры жинады. Тұрған жері қазавта жолды кітін. Амандық баталып жан жақты қолдады, құрылысқа рұқсат әпертті. Атшаптырым жер мемориалдық кешенге айналып жатыр. Бабалар рухы деп аталады, қарттар жағы дән разы. Балам дейтін, елің болмаса елім деп, еңіреп шығады, ер қайдан шығады деп. Сол айтқандай, бізде сіздің еңбегіңізге дән ризамыз. Кезінде Ақсу халқы еңбегіңізді бағалап, ауданның құрметті азаматы деп атак берген. Сіз кейінде мінекей енді сол еліңіздің өзіңізге көрсеткен құрметіне сай керемет те көмек қолын созып жатырсыз. Рахмет. Былай қараңызшы, ана завод қазір. Осыдан 6 жыл бұрын қандай еді, Құдайға шүкір оны қосып бердіңіз. Енді былай қараңызшы, мына жолға. Мына жол біздің таулы аймақтар қапалға барады. Ана тозақтың торынан шыққандай болып келетін, жанын шүберекке тиіп осы жаққа келгенде. Қазір міне Құдайға шүкір уже мына жерге жетті. Қапалға баратын жол. Иә, қапалға баратын жол. 30 минутта суық сайдан бері қарай жетіп келеді. Дән риза халық. Батыр баба ұрыста өлген, алғаш аманатталып жерленген жері Ұлытау, қабірі Түркістанда, алдыңғысынан бір уыс топырақ жолда, соңғысынан әкеліпті. Аудандық мешітте рухына Құран бағышталып жатыр. Ескерткіш ашылғанда тұғыры түбіне салынады. Атаулы күнге бір апта бар. Абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Аумағы 5000 шаршы метр. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 52 миллион теңге бөлініпті. Амандық баталып өзі бастап шырша отырғызысты. Бас аяғы 300-дей ағаш егіледі, гранит тақта тастарға 300-дей батырдың есімі қашалады. Келесі жылы бұған қосымша 2 шыныдан жасалған қазақ үйлер тігіліп, интерактивный тақта қойылып, сол арқылы бүткіл осы ауданның тарихы жазылатын болады. Және сонымен қатар бұл арада Тамшыбұлақтың кіші макеті жасалады. Бұлардың барлығының жобасы жасалып, сметалық құндары есептеліп қойылды. Осыған қаражат көмек сұраймыз ба деп отырмыз облыс басшылығынан. Мына қойтаста жай қойылған тас емес, тұғыр. Таяу болашақта бұл жерде бала Ілиястың ескерткіші орнатылады. Қазір халық қаражат жинап, суретшілер эскиздер сызып жатыр. Жауаптылар таяу уақытта байқау жарияланатындығын айтады. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенже, Ақсу ауданынан. Батырлар мүсіні ұрпаққа ес, дұшпанға сес. Аптада Жанай батыр Шонай ұлына да ескерткіш ашылды. Тарихи тұлға Айтулы батыр. Тағзымтас Жамбыл ауданы Аққайнар ауылында орнатылды. Егіске ел ағасы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Серік Үмбетов бастаған зиялылар мен батырдың ұрпақтары атсалысты. Жанай батыр десе шапырашты жұрты 17 жасар ер қарасайдың қолына бөрілі байрақ ту ұстатып бата берген. Ел тағдырын сеніп тапсырған қарт батырды елестетеді. Жанай батыр Шонайұлы 1536-1621 жылдары, яғни тәуекел және есім хандардың тұсында өмір сүрген әйгілі қазақ батыры, жетісу жерінің қолбасшысы. Ел бірлігін сақтап сырттан келген жауға қарсы аттануда жасаған ерлігі ерен, қасиетті қазақ жеріне көз алартқан талай қара жаудың басын қанжығасына байлаған дарабоз тұлға. Есімханның басына үлкен қиыншылық түскенде де Жанай атамыздың еңбегі зор, жекпе-жекте талай батырларын жеңіп, былай айтқанда Есімханға тіреу болған адам. Келешекте осы балалар өседі, көреді, Жанай атамызды осы жерге қойса келешекте оны биік тұғырға қоятын азаматтар да шығады. Әркім өзінің туған жерінде, туған ауылында мүмкіндігінше жағдай жасау керек.
Сұраншы Саурық, Тәшкен, Наурызбай батырлармен қатар Жанай батырдың да сүйегі Сарқан төңіріне жерленген. Неге олай десеңіз, жау шығыстан келді. Желдің өтінде жердің шетінде соңғы деміне дейін Жетісудың тоқымдай жерін жайнамаздай қорғаған аталмыш батырлар өзге қазақ оғландарымен білек біріктіріп жанаямай шайқасқан. Міне сол өр ерлікті бүгінгі ұрпаққа ұлағаттау ендігінің парызы. Сондықтан ел ағасы, мәжіліс депутаты Жанай батырдың ұрпағы Серік Әбікенұлы игі бастама көтеріп, ауыл азаматтарымен бірге осы ескерткішті ашып отыр. Осы ауылды көркейтуге үлес қосқан қоғам қайраткерлері, мемлекет қайраткерлері, спорт, мәдениет, басқа да салаларда Жанай батырдың ұрпақтарының есімі аталады қазір. Солардың арасында осы Аққайнар ауылындағы Серік Әбікенұлын атап кетуге болады. Мына Ертарғын Қарсақбаев, Сайын Құрмашев сияқты, Марат Жарасбеков сияқты. Бүгінгі шара осы Жанай батыр бабамыздың рухын ұлықтауға, ерлігін, еңбегін кейінгі ұрпақ біле жүрсін дегендікке арналған үлкен шара деп есептейміз. Барлығымыз бар ғой, иә, вот міне аталарымыз бар, батыр аталарымыз бар, қазақта өте көп қой. Кейінгі батырларымыз бауыр жанаға соған қарап бар ғой, барлығымыз өстік. Бұл енді келешектегі жастарды тәрбиелеуге өте керекті зат. Үшқоңыр мен Қозыбасының баурайын ен жайлаған шапырашты жерінің ақындар мен батырлар елі атануында Жанай батыр Шонай болында егі ердің бір кісілік есесі жатқаны жасырын емес. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Бекен Римов атындағы облыстық драма театрында «Орақты батыр» спектаклінің премьерасы да өтті. Пьеса авторы Серік Сарыбай, режиссері Ерлан Кәрібаев. Шығарма қазақ ауыз әдебиеті жыр дастандарында кеңінен сипатталған «Орақты батыр» Әлшағырұлының 600 жылдығына арналып қойылыпты. Театрға келген көрермен режиссердің сахналық шешімдеріне сүйініп, риза болып қайтты. Қойылым ел айырылған Әбілқайыр мен Жәнібек Керей сұлтандардың ортасына жүк түскен 15-ші ғасырды қамтыған. Мұнда махаббат та өрлік те ұлтты тұтастырар жігерлі сөз де бар. Орақты батыр мен Әбілқайыр ханның қарындасы арасындағы аңызға айналған сүйіспеншілік ғажап сипатталған. Айтқанына көнбеген тізеге шыдамай бұлғынған сұлтандары мен қазақ руларына ызалы Әбілқайыр хан Алшағыр баласына қарындасын бермей басын алады. Бұл тұста режиссер бірнеше оңтайлы шешім қабылдаған. Біріншіден Аққозының өлімін әсіре сипаттамай, найза арқылы көрсеткен. Екіншісі қиын қыстауда жансебілге түскен ел мен ердің ызасын жаралы жолбарыстай батырдың күркіреген үнімен берген. Орақта Әлшағырұлы Шайбанилерден бөлінген Керей Жәнібек сұлтандар шу бойына орда құрғанда ел қалғаны болған батыр. Есенберлиннің көшпенділерінде жалғыз көзді батыр деп сипатталған. Сүйінбай ақынның леден ар өтейін, жалайырға жетейін. Ақ көбікті өлтірген орақты батыр сонда бар деп аруақ шақырғандағысы осы ерет. Ол жайлы екі дастан бар. Спектакльде бәйге шайқастар аса шебер қойылған. Батальды көріністерді қою үшін елордадан арнайы маман шақыртылыпты. Спектакльдің негізгі құрылымы музыкалық ритмге құрылғанда барлық шайқастық әдіс тәсілдің барлығы, сондықтан да бұл неше түрлі жарақаттар, кішігірім жағдайлар болды. Әлемдегі мысалы үлкен осыншама жер біздің бабаларымыз әрине бірінші рухтың күшімен, екінші қару жарақ, үшінші аттың күшімен деп есептейміз да былайшқанда. Сондықтан да қару жарақтардың барлығын қамтамасыз еттік біз ол жерде. Қарға тамырлы қазақтың тамырын дірілдетіп алып келдік. Соны терең тұңғиыққа барып соны қиындығын бәрін жеңіп халыққа тек қана қаймағын ғана арнап отырмыз қазір. Орақты жас актер Шалқар Мүкендің алғашқы кесек образы. Актер зор жауапкершілікті сезінгенін айтады. Әр рөлдің өзінің бір қиындықтары болады. Бұл енді үлкен бабамыз батырымызды сомдау мен үшін өте бір ауыр болды. Қылышпен айналысу ол біздің оқу кезімізде ұстаздарымыз үйретеді. Бізде арнайы сахна шайқасы деген сабақ бар. Сол жерде қылышпен дайындалу, найзамен, төбелес бәрін жасау аса қиын болған жоқ. Қойылым аяқталғанда көрермен ұзақ қол соқты. Бұл ертедегі тарихты жаңаша бере білген режиссер мен театр ұжымына деген ықылас еді. Спектакль талғамы биік көрермен көңілінен шықты. Спектакль жақсы екен, өте ұнады бізге. Бүгін батыр атамыздың аруағын сыйлап келдік. Біз орақтың тұқымымыз.
балаларымыз, немерелеріміз, ата-бабаларының сонда жақсы болған, сонда қасиетті болған білсін деп, біз осы спектакльге келдік, өте риза болдық. Мына артистердің бәріне рахмет. Жігіттің жұмсағын күшін сұрамын, бітірген ісін сұра дейді. Мысалы, орақтатан балдарына, ұрпақтарына сол орақты батырдың бояның. Үлкен рахмет, аз тірлік емес. Бұл инемен құдық қазығандай тірлік. Мысалы, бүгін театральный көріністі. Ал енді атамызға шансы керек емес. Бұл ұрпаққа керек, ұрынпұтаққа керек. Театр басшылығы ел тілегін қабыл алып, орақты батырды қараша айының басында үш күн қатарынан көрерменге ұсынбақ. Рахат Рахымжанов, Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Абылай Құттықбай, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Жақсының аты өлмейді. Аптада халқымыздың аяулы перзенті белгілі тележурналист Бейсен Абайұлы Құранбектің есімі ел жадында тағы да бір жаңғырды. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулиннің ұйғарымы мен парламент сөзі сыйлығының бірі талантты журналистке берілді. Арнайы сыйлық марқұмның сүйікті жары Гүлмира Зербайға табысталды. Ол үнем үздіктердің қатарында аталып, марапатталды, жүлделі болды. Президенттік пулдың алғашқы қазақ тілді журналисі, әлеуметтік ток-шоудың ең үздік жүргізушісі, ең үздік облыстық телеарна директоры Бейсен Құранбек. Елдің баласы болып кеткен ардақ тұлдың аты елі барда ұмытылмасы анық, ардақталатыны хақ. Марқұм досым, әріптесім, қазақтың аяулы ұлдарының бірі, бірегейі Бейсен Құранбекке парламент сөзі жүлдесінің берілуі бұл өте заңды деп ойлаймын. Кеше ғана Бейсеннің аяулы жары Гүлмираның сөзін тыңдап мен қатты толқып кеттім. Бейсен үнемі қазақтың мүддесі тұрғысынан сөйлейтін. Егер журналистің айтқан сөзі ең болмаса бір адамның өміріне септігін тигізетін болса, бір адамның өміріне көмегі болса, журналистік міндеттің орындалғаны деп санайтын Бейсеннің кәсіби кредосы барлық журналистерге үлгі болу керек деп ойлаймын. Бейсен депутат болмаса да, өз сөзін парламенттің мінберінен сөйлемесе де, ол телевизиялық студиясын парламентке айналдырған ерекше журналист болатын. Бейсен Абайұлы журналистер жылдар бойы озық тәжірибе жинап қол жеткізетін мәртебелі марапаттарды 35 жасына дейін алып үлгерді. Қазақстан президент сыйлығының иегері, Нұрсұңқар премиясы, Тұмар номинациясы, кәсіби журналист ретінде шетелдің 50-ден астам мемлекетінде болып, халықаралық аренада президенттермен қатар жүріп, ақпарат таратты. Бірақ ол ешқашан еңбегім еленсе екен деген жоқ, еңбегім сіңсін деді. Ұзақ жылдары бойы осы мамандыққа берілгендігінің арқасында ол журналистиканың жауынгеріне айналды. Өзінің бір ертеректе берген сұхбатында нағыз журналист қандай болу керек, және оған берілетін ең жоғары марапат қандай дегенде былай деп жауап берген екен. Әдемі жазуды, жақсы сөйлеуді үйреніп алуға болады, және шеберлік пен тәжірибе уақыт өте келеді. Ең басты қасиет журналистке керегі ол бейжай болмау керек, өзінің халқының жанашыры болу керек деген екен. Ал ең жоғары марапат ол халықтың ықыласы. Егер сенің жасаған сюжетің, дайындаған материалдарың біреудің көмегіне жараса, пайдасы тисе, ол сенің міндетіңнің орындалғаны және еңбегің ақталғаны. Парламенттің арнайы сыйлығы өмірден өткен белгілі журналист Бейсен Құранбекке берілді. Жүлде марқұмның жары Гүлмира Зербайға табысталды. Жетісу телеарнасының атынан және қаракет айтуғыңай тобының атынан сіздерге алғысымды білдіргім келеді. Бүгінгі өзіңіздің табыстап отырған осы парламент сөзі, сыйлығының өзі сол халқының ықыласы деп білеміз. Сол үшін алғыс айтамыз. Еділ Ермекбаев Хабар телеарнасында Бейсен Абайұлымен әріптес болды. Кейін сол сыйластық үлкен достыққа айналды. Талай іссапарда жолсерік болып, талай қызықты күндерді бірге өткерді. Парламент сыйлығы екі досқа қатар берілді. Бейсекеңнің өзінің аяқ астынан бір звондайтыны бар. Батыр не істеп жатсын? Ана балалар тұрмысқа шығамын деп жатыр. Тойдың қамы қалай болып жатыр? Өзің денсаулығың қалай, жұмысың қалай деп. Сол кезде бір ана аласапыраң шауып жүрген кезде тоқтап ойланып, мен не істеп жүрмін деген сияқты. Бейсекең арқасында сондай ойларға тоқтап, кішкене артыңа, жан-жағыңа қарап, сонан кейін жаңағы
Андасаңда келгенде де жаңа инин карындастарынын таныстырып, эдил көз карынды карап жүр, салып жүр жастар. Сөйтүп айтып элге көмөктөшүүгө, элге жакшылык жасоого асыгып жүрөтүн ар кашанда. Достуңда досу бар, сонун ичиндеги Бийсекеңдин орну бөлөк. Менин жүрөгүмдө да, жаныямызда да өзүбүз курмет менен, сый менен карайтынбыз Бийсекеңге. Энди мына марапатта да бирге алганыбызда Астананын көчөсүндө тойлоп, бир жерде чай ичип, сырласып, аңгимелесип, бираз отурар эмедик. Әр қазақтың жүрегінде өзінің Бейсен Құранбегі өмір сүрді. Үлкендер тек теледидардан көріп ұлым десе, іні бауыр жақыннан көріп жанашыр тұтатын. Ол өзіне келген кез келген жанға дос та, ақылшы да, бауыр да бола білді. Сондықтан болар, оның келмес сапарға кеткеніне ешкім сенбейді, сірәсі еңісі келмейді. Бейсен Абайұлы алдағы жыл 90 айында 50-ге толар еді. Азиза Ғазезқызы, Ренат Өтеев, Нұр Сұлтан. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Жаңа ай, жаңа апта жақсы жаңалықтармен келсін. Жексенбіде жүздескенше.